Сәлем, достар! Сәлем, жастар! Назарларыңызда жастар бағдарламасы. Оның жүргізушілері Нұрсұлтан. Және Дәлел, біздің бағдарлама жаңашылары жалыны. Білімді де бәрінді жастарға арналған. Бүгінгі бағдарламада трамвайды жетектеген жігіт. Сиқырлы сурет сыршын қаламнан туады. Әкенің ізін басқан ұл. Белдесуде мықтымыз, өзгесінде кім жүрек? О, Дәлел, трамвай жүргізушісі болып кеткенсің бе? Несі бар, трамвай жүргізушілерінің көбісі нәзік жандылар. Дұрыс айтасың, бірақ осы көліктің тоқтамай жүруіне кім жауап екен білесің бе? Жоқ. Білмесең айтайын, трамвайдың түрлі ақауын жөндеп, жұмысқа дайындау әр ауысым бастығының міндеті. Елдос Бірімқұлов бала кезінен техникаға қызығып өскен еді. Мектеп бітіріп, мамандық таңдар сәтте ол көп ойланып жатпады. Бірден көлік құрастыру колледжіне түсті. Оқудан соң жас жігіт Павлодар қаласының трамвай басқармасына аккумуляторшы болып қызметке тұрған. Елдос бұл қызметте 5 жыл жұмыс атқарды. Бұл жерде үйренген нәрсем көп. Осы трамвайлардың жұмыс процесін бәрін осы жерден үйрендім. Механика жағынан да, электрика жағынан да, әлі үйренетін жұмыстар да көп әрине. Кәсібіне деген ерекше ынтасы мен қабілеті 5 жылдық тәжірибеден кейін Елдостың лауазымын жоғарылатты. Бүгінде ол ауысым бастығы. Мен қарамағымда 6 кісі, 2 слесарь, 2 электрик, 2 маневровой. 16 трамвай күнде қаралады, әр смена сайын, әр сменаның өздерінің трамвайлары бар. Елдостың қоласында жұмыс істейтін қызметкерлер оның өзінен бірнеше жас үлкен тәжірибелі мамандар. Алайда бұл ұжымның жұмыс істеуіне еш кедергі болған емес. Себебі Елдос қызметте сыйлы әрі өз ісіне тиянақты. 110-10. 94 вагон готов, можете забрать. Балалық шағында Елдос түнде трамвай депоға барып ұйықтайды деп ойлаған екен. Бүгінгі шындықта бала қиялынан алыс емес. Күні бойы қала тұрғындарын тасымалдаған трамвай түнде депоға барып жай табады. Ал оның техникалық денсаулығын Елдостың ұжымы ретке келтіреді. Сондықтан да ол көбінесе түнгі ауысымда жұмыс істейді. Біздің бұл трамвайлардың маңызы Павлодар қаласы үшін өте зор. Өйткені біздің жолаушыларымыз трамвайларды, біздің трамвайларымызды тосады. Өйткені біздің трамвайлар уақытылы жүреді. Сондықтан біз солардың сенімін ақтау үшін қолымыздан келген бәрін істейміз. Елдос ауысым бастығы болып тағайындалған сәтте мойнына үлкен жауапкершілік жүктелгенін сезінді. Сондықтан бар ынта-жігерімен жаңа қызметіне кірісті. Бүгінде біліктілігін арттыру мақсатында университет қабырғасында техникалық білімін шыңдап жатыр. Оның қалыптастырған еңбек жолы кәсібилік тек ұзақ жылмен ғана келмейтіндігінің айқын үлгісі. Нұрсұлтан, қандай сурет сап жатсың? Өнерге әркімнің ақ бар таласы деген ғой. Кәсіби суретші болмасам да, байқауға қатыссам ба деп жүрмін. Қане, көрінші? Сен мына суретпен байқауға қатыспақсың ба? Иә, несі бар? Айқайдам, бейбіт әсем қыл сияқты мықты суретшілер сені шаңқаптырып кетеді ау. Жастарын бейбіт әсем қылдың туындылары мен сурет өнерінен хабар бар көпшілік қауым жақсы таныс. Алматы облысының Ұзынағаш ауданында дүниеге келген бейбіт бүгінде Астана қаласының тұрғыны. Кәсіби білімін Қастеев атындағы колледжде қалыптастырып, кейінірек Жүргенов атындағы өнер академиясында жалғастырған ол 2009 жылы академияны үздік белгімен бітірген. Мен негізі өзім 3 жастан сурет саламын бала кезімнен. Осы сурет сала бастағаннан бастап, қазіргі күнге дейін мен өзім кішкентай кезімнен айтатын, мен суретші боламын деп мақсат қойған өзіме. Бүгінгі жетістіктеріне қарап, бейбіттің сол мақсатына жеткенін көреміз. Оның сан түрлі жанрды қамтитын туындылары көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Жас суретшінің шығармашылығына елімізде ғана емес, өзге мемлекетте де қызығушылық туындауда. Бала кезден ақ конкурстарға, жаңа жалпы көрмелерге, жарыстарға қатыса бастадым. Енді жаңағы қатысқан нем көп болғандықтан арасында теріп айтатын болсақ, осы 2012-ні алатын болсақ, жалпы ақшыта өткен халықаралық көрмеде жалпы алтын медаль алып келген болатынмын Қазақстан атынан. Соңғы жылдағы жетістіктер желісіне суретшілер одағына өтуін, Қазақстан тұңғыш президенті қорының стипендианты атануы мен мемлекеттік дарын сыйлығына ие болуын атауға болады. Әрбір еншілеген марапаты суретші қиялына қанат бітіріп, өзіне деген сенімділігін арттырады.
кейінгі кездері бейбіт шығармашылық аясын кеңейтіп, күрделі тақырыптарда бейнелеуге көшкен. Жақында салған уақыт деген жұмысым бар. Сол жерде көрсеңіз, сол дінде бар ішінде жаңағы адам баласының ғанда соғына шақорлық қамтитын бір үлкен сүрет болды. Бәрін өзің өмірде мақсаты бар. Менің мақсатым сол тек әдемілікті, табиғатты қайта-қайта кереметті көрсете береміз. Сонымен қатар, ол өкінішке орай болып жатқан жалпы Қазақстанда болып жатқан проблемаларды көтеру. Қазір суретші Қазақ ұлттық өнер университетіне қарасты колледжде кескіндеме және мүсін мамандығы бойынша шәкірт оқытып жатыр. Бейбіттің айтуынша бізде дарынды жастар көп, алайда оларды дамытып жол көрсетер жандар тым аз. Өнерде орта жолда амалсыздан тастап кететіндері де сондықтан. Бейнелі өнеріне құштар жастарға бар білген үйретуге кейіпкеріміз қашанда дайын. Сонымен бірге сегіз қырлы бір сырлы жігіттің ақындығы да бар екен. Адамзат қайда бассықтың алдартыңа қарамай, жонып сүйегін асықтың құр дүниеден қалғандай, сабырлық ет талғанбай әлемнің алдан байлығын, ақылмен жүрек жарғандай, өмірдің көр айқынын, аманың түзу көңілмен тәубеге келіп жүргейсің, өмірге құштар қаншама шектеулі жанды көргейсің. Әрбір туынды өз перзентің, бейбіт үшін де солай. Өз жанының бір бөлшегін жарыққа шығармас бұрын жүз ойланып, мың толғанады. Себебі жаңашыл, тың дүние бейнелеуге тырысады. Өз шәкірттерін де соған баулайды. Қазақтың сурет өнерін жаңа белеске көтеретін жастарымыз міне осындай. Шіркін, киноға түссем ғой. Байқайым. Кино саған қатты әсер еткен сияқты. Актриса болдарыма деп кеттің ғой. Сен білмейсің ғой. Киноға түсу бала кезгі арманым. А енді неге кастингке барып көрмейсің? Білмеймін, өте алам ба екен. Үмітсіз шайтан деген. Кім біледі, бәлкім ағайынды Нарметовтер киносының кейіпкері сен болып қаларсың. Әрине, арман алысқа жетелейді. Ол да мүмкін. Асқар Мұхит, Қыз жылаған, Шоқ пен Шер, Степной экспресс, Мұстафа Шоқа сияқты белгілі фильмдердің режиссері Сатыбалды Нарымбетовтың үлкен ұлы. Бүгінде Асқар Мұхит киноиндустрияның белді мүшесі. Ал бір кездері ол кетігін таппаған кірпіштей, әр істің басын бір шалған еді. Менде кезінде тренерде болдым, поварда болдым, даже жындыханада санитарда болып істегем, проводникте болған. Алматы, Москва поезында. Адасып кеп, ақырында 2001 жылы әкем қыжылаған молитвалай болсын тұрғатқан кезде, соған көмек шығып бар ассистент. Кино таңғажайып әлем. Өнердің ішіндегі ең елеулісі ғана емес, ел жүрегіне тез жететін елгесек ұшқыр жанры екені белгілі. Киноның осында ерекше қасиеттерін байқаған Асқар Мұхит осылайша Жүргенов атындағы өнер академиясына түскен еді. Бір кезде ойланып отырсам, орысша айтады ғой, я поймал себя на мысли о том, что это вот мое кино, это мое. Содан кейін 2001-ден бастап киноға қалай келдім, бітті, әлі кеткен емес. Сонда да бұл өте бір жағынан қиын да, қызық та маман. 2006 жылы оның «Вдох» атты қысқа метражды киносы Ташкент қаласындағы байқауда бірінші орынды еншілеген. Бұл Асқар Мұхит үшін күтпеген жағдай болатын. Бірақ атақты режиссер мен талантты драматургтың отбасында дүниеге келген жаннан қалайда бір көркем дүние туары анық еді. Қайдан білемін? Сізден бір күн звондайды, сіздің фильміңіз осында болса, за лучший режиссер взял. Для меня это маленький, но приятность. Сол кезде уже кішкене жайлап осы киноның ашысында, түсісінде көріп жүрсің ғой енді. Өзің істеген тірліктерің, түсірген фильмдерің кішкене өзің жемісін бере бастаған кезде өзіңді өзің бақытты санайсың. Что творишь вообще? Асқар Мұхит Нарымбетовтың ең алғашқы толық метражды фильмі «Қара шаңырақ» деп аталады. Бұл киноны туған інісі Ескендір Нарымбетов түсірген. Ескендір түсірілім алаңында ең басты таспагер рөлін атқарған болатын. Інім бар ғой,
киноға, кино саласына менен ертерек келді. Бір 10 жылда ерте келді. Алдында таң, КТК, сонда оператор осы деп жүрді. Сонан кейін бір күн ойланып отырып, өзімнің әнім қойыш оператор ретінде уже толық метражды фильмге пісті, жетілді. Неғы соны алмасқа деп. Екеуміз отырып, қарасақ, раскадровкасын бәрін қарасам, әп-әдем шықты. Асқар Мұхитын Арымбетов өзінің болашағын жалпы өмірін киносыз елестете алмайды. Тіпті еш нәпақасыз жұмыс істеуге де дайын. Ең бастысы көңілімдегі арман қиялдарды жүзеге асырсам болды дейді. Әй, қайда болсын. Адасып-адасып бәрі киноға келетін шығардым. Былайынша мен өзімнің өткен өміріме, өткен жолдарыма мен өкінбеймін. Бәрібір сол маңдайыңа жазып қойды ма? Бәрі адассаңдар, несін осыған 40 жас, 50 жас, 60 жас, бәрі осыған келетін. Нұрсұлтан, сен қандай спорт түрін жақсы көресің? Маған жеңіл атлетика ұнайды. Ал сен ше? Мен теннис және волейболды жақсы көрем. Барлық қыздар сияқты дейсің ғой. Иә, бірақ сенікі өзгеше екен. Ер балдардың көбі күрес пен боксты жақсы көруші еді. Дәлел ау, мен елден ерекше туған жанмын ғой. Қазақ жауынгер батыл әрдана ғой халық. Меңгермеген тіліміз аспаған асуымыз жоқ. Бұл спортқа да қатысты. Қай спорт түрі болса да жоғары жетістікке жеткен саңлақтарымыз бар. Алайда әлемдік спорт аренасында көк байрағымыздың жиі желбіреуіне себеп болған бокс пен күрес екендігі бәрімізге мәлім. Біріншіден біздің табиғи құлысымызға байланысты деп ойлаймын. Сосын да мынау біздің қазақ жігіттері, мынау қазақ біз ата заманнан келе жатқан бұл қазақ жауынгер халық. Жауынгер халық сондықтан бұл біздің көп біздің қазақ жігіттері мына бокс күреске келіп. Бұл спорт түрлері жастардың бойына талпыныс, ұмтылыс, жігер сынды қасиеттерді қалыптастырады. Әрі бокс пен күрестің соңғы кезде дамып отырғанының бірден бір себебі үкімет пен демеуші жақтан қолдау көрсетіліп келеді. Яғни жастар шынығып қана қоймай, қомақты қаражатқа да қол жеткізеді. Бокс деген бұл енді біздің қазақтың ұлттық спорт түрі десем де жаңылыспаймын. Бұл бокспен тек ауылда емес, қалада емес, бүкіл ауылдарда дамып жатыр. Оған көп көңіл бөліп жатыр. Енді соның арқасында көптеген, бізде шынды айтсам, көптеген жастар өткізеді. Расында да бізде төрткіл дүниені дүрліктірген палуандар мен боксшылар жетерлік. Сол себепті бұл спорт түріне жастардың басым бөлігі солардың ізін басамыз деп келуде. Ермахай Ибрагимов, Бақтай Артаев, Серік Сәпиев сияқты боксшыларымыз, ағаларымыз олимпиадада жақсы ойын көрсетіп, жыл жатанды. Сондықтан біздің жастар, халқымыз жастар соларға қызығушылық танытып, солар жақсы болғысы келеді. Скандинавтықтардың ұрпақтары баскетбол, волейбол, теннис ойындарына бейім болып, ал қазақтың қара домалақ балалары күрестің марқасқалары. Орташа бойлы, тығыз дене бітімдері нақ осы спорт түріне арналғандай. Тіпті ағылшындардың боксы біздің төл ойынымызға айналып барады. Бұл қазақ жастарының жігерлі әрі қайратты екендігін көрсетсе керек. Осы күреске деген құштарлығым өте үлкен болды. Сондықтан өзім алға бір мақсат қойдым. Сол мақсаттан бір нәтиже шығару үшін. Бүгінде біз азулы алты құлаш елдерден бокс пен күрестен бір қадам алдамыз. Алайда бұл қазақ жастары басқа спортты бағындыра алмайды дегенді білдірмейді. Өзге спорт түрлері де басты назарда. Тек көбінесе бокс пен күресте бағымыз жанған анық. Нұрсұлтан, бүгінгі бағдарламада біраз нәрсеге қанықтық. Келесі жолы бұдан да қызықты мәліметтермен таныс боламыз деп ойлаймын. Әрине, қызықты деректің бәрі алда. Ендеше, құрметті телекөрермендер, әркез біздің жастар бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Кездескенше, достар!